Алматы облысындағы Гүлдала ауылы бір аптадан бері газсыз отыр. Аязды күні жаураған жұртшылық үйлерінде қалай жылынарын білмейді ал. Мұндай жайт алдыңғы жылдарда болған екен. Тұрғындардың бас ауруына айналған проблеманың әзірге шешілетін түрі жоқ. Жетсу газ құбыры мекемесі болған жайға о баста құбыр жүргізген мердігер компания кінәлі екенін айтады. Тақырыпты тараптар пікірін тыңдап қайтқан әріптесім Асқарбек Қазанғаптар қатысын. Вот сейчас она покажет ЕР-01, это то есть абсолютно отсутствует подача газа. Газсыз екі аяқтары бір етікке тығылған Шорықовтар отбасына маза кетті. Түзден бөлек енді үйде бүрсен қағып жүр. Балларын қымтап киіндіруден басқа амалдары қалмаған. Людмиланың басындағы жағдай Гүлдала ауылындағы 8000 тұрғынға ортақ. Бір жұма болды уже газ жоқ. Электрический плитамен тамақ істейміз. Біресе жанады, біресе жанбайды. Прям чуть-чуть жанат не. Елдің бәрінде кішкентай балалары бар, ауыратын әйелдер, кісілерде бар. Ең не істейміз. Жаңа жыл күні газ беріліпті. Тұрғындар тілегіміз қабыл болды деп бөріктерін аспанға атқанмен ертесіне қайта тоқтаған. Сөйтсе жұртшылықты жапа тармағай шулатпау үшін Жетісу газ құбыры мекемесі осындай сый жасаған. Бәрімізде электрозависимый газ печка қойдық та, енді ол андай твердыйға істей алмаймыз. Өйткені онда жасау үшін қайтадан өзгертуіміз керек. Енді бәріміз қазіргі өмірде бәріміз со газбен болғаннан кейін газға сеніп отырмыз емес па? Жағдайға жауапты мекеме тұрғындардың шуын естіп газ қысымын көбейтетін жәшік қоямыз деп шешкен. Бірақ оны орнатуға келген адамдар бұл жәшіктің пайдасынан бұрын не үшін қолданатынын да білмейтін болып шықты. Ол не үшін арналған сәрі жәшік? Сонда не қойып жатқанын білмейсіз бе? Жағдайдың жай-жапсарын білмекке Жетісу газ құбыры мекемесіне бардық. Мұнда да кіжінеген, құжынаған халық. Базына тыңдаудан басын алып қашқан бастық тіптен сыртқы есікті жұмыс уақытында тарс шапқан. Аязда қалтыраса да көпшіліктің қайтпасын білгесін сүт пісірім уақыттан кейін мекеме өкілі әупірімдеп жүріп шықты. Сейчас подрядчику дано задание, чтобы он разобрался. Добавочные шкафы поставил. Гәп мынада болып шықты. Гүлдала ауылына осыдан 3 жыл бұрын газ тартылғанда диаметрі тар құбыр қойылған. Үнемдеймін деп ауыздары күйген мердігер компания енді қысым көбейтетін жәшіктер қоюға кіріскен. Қытымыр қаңтардың аязы қыспаққа ала бастады. Жаураған жұртшылық енді қайтерін білмейді. Мердігер компания болса олқылық орны қашан толатыны, жұмыстың қашан аяқталатынын әзірге айтпады. Сондықтан сабырмен әліптің артын күтуден басқа амал жоқ. Асқарбек Қазанғап, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы облысы.